Назарларыңызда жаңалықтар. Студияда Жамбыл Зинолла, және әріптесім сурдаудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін қорғаныс министрінің бірінші орынбасары, қарулы күштер бас штабының бастығы Мұрат Бектановты қабылдады. Президентке қарулы күштердің әскери дайындығы мен елімізді қорғау жоспарларын жүзеге асыру жөнінде жүргізіп жатқан жұмыстар баяндалды. Қасым-Жомарт Тоқаев әскери қауіп тудыруы мүмкін жағдайларды талдау шараларын күшейту және қарулы күштерді одан әрі дамытудың концептуалды жолдарын әзірлеу қажеттігін айтты. Сонымен қатар Мұрат Бектанов осы күндері өтіп жатқан Айбалта 2019 стратегиялық командалық штабты оқу-жаттығу туралы мәлімет берді. Ал мемлекет басшысы әскери саладағы органдар жұмысын үйлестіру, тәртіп деңгейін күшейту, сондай-ақ өтіп жатқан оқу-жаттығу кезінде қауіпсіздікті қамтамасыз ету жөнінде бірқатар тапсырма берді. Қарағанды облысында 9 компания жұмыскерлеріне 140 миллион теңге берешек. Енді мұндай кемшіліктерді шенеуніктер өндіріс орындарына барып тексеріп, заң бұзушылықтарды бірден прокуратураға жеткізбек. Осындай келеңсіз жағдайлардың алдын алу жолдары бүгін премьер-министрдің орынбасары Гүлшара Әбдіқалықованың қатысуымен өткен үш жақты комиссия отырысында кеңінен талқыланды. Кәсіподақ мүшелері аутсорсинг мәселесін, сондай-ақ зиянды жағдайда еңбек етушілердің жалақысын көбейту, өндірістік жарақат сынды күрделі мәселе көтерді. Бұл сұрақтарды заң жүзінде шешу қажеттігін де жеткізді. Өндірісі жарақат көрсеткіші 10 жылдан бер өзгермей тұр, яғни азаю динамикасы байқалмайды. Сондықтан осы мәселені қолға алып, бұл көрсеткішті 50%-ға төмендету қажет. Мұның барлығы біздің қолымызда. Елімізде мүмкіндігі шектеулі балалар мен жұмыс істейтін 15 мың педагогқа қосымша ақы төленбеген. Бұл туралы бас прокуратура хабарлап отыр. Тексеріс қорытындысы бойынша 2016 жылдан бері ұстаздардың 176 миллион теңгеден астам ақша алмағаны анықталды. Заң бойынша кембағал оқушыларға тәлім тәрбие беретін мұғалімдерге жалақыға 40% үстеме ақы қосылу керек. Арнай мектептерде талапқа сай емес. Мәселен, солтүстік Қазақстан облысындағы инклюзивті білім беру мекемелері қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілмеген. Қазіргі таңда педагогтар ақшасын алып кінәлілер жазаланды. Тексеріс қорытындысы бойынша сомасы 36 миллион теңгеге 100-ден астам заң бұзушылық анықталды. 34 прокурорлық қадағалау акция енгізілді. 17 тұлға тәртіптік және әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін қорғаныс министрінің бірінші орынбасары қарулы күштер бас штабының бастығы Мұрат Бектановты қабылдады. Президентке қарулы күштердің әскери дайындығы мен елімізді қорғау жоспарларын жүзеге асыру жөнінде жүргізіп жатқан жұмыстар баяндалды. Қасым-Жомарт Тоқаев әскери қауіп тудыру мүмкін жағдайларды талдау шараларын күшейту және қарулы күштерді одан әрі дамытудың концептуалды жолдарын әзірлеу қажеттігін айтты. Жамбыл облысында да 2000-нан астам мектеп мұғалімі мүмкіндігі шектеулі балаларды оқытқаны үшін берілетін қосымша үстемақыларын алмай келген. Олар 2 жылдан бері ақыл есі кем балалармен жұмыс істегеніне төленетін 68 миллион теңгеден қағылған. Бұл білім беру мекемелеріндегі қызметкерлердің еңбек құқықтарының сақталуы бойынша жүргізілген тексеріс барысында анықталды. Қазір заңға қайшы дерекке қатысты шара қолданылып, ұстаздар қосымша төлемдермен қамтамасыз етілді. Қолданыстағы заңнамаға сәйкес мұғалімдерге көрсетілген еңбек жағдайы үшін жалақы көлемінен алғанда 40% қосымша төлемдер берілуі тиіс еді. Алайда бұл 2 жылдан бер істелінбеген. Ықпал ету шараларымен заң бұзушылықтар жойылып, білім беру жүйесінің 8 лауазымды тұлғасы түрлі тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Шығыс Қазақстанда сынап бағанасы -2, -5, кейбір жерлерде -8 градусқа дейін төмендеп қар жауып тұр. Сонымен қатар екпінді жел тұрып боран соғуда. Осыған байланысты Семей мен Өскеменнің мектептерінде сабақ тоқтатылды. Жауын шашын салдарынан жол қатынасы да қиындай бастады. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша Өскемен Алтай тас жолы көктайғаққа орай жабылды. Синоптиктер бұған дейін өңірде күн суытып, соңы қарға ұласатыны жайлы ескерткен болатын. Райындағы бұл қолайсыздық суық арктикалық ауа фронтының өтуіне орай болып жатыр, дейді мамандар. Дегенмен
сәуір-мамыр айларында қар жауы аймақ үшін ерекше құбылыс емес. Қазгидромет өкілдер бұндай жайсыз күн райы әлі 2-3 күнге дейін жалғасады деп болжап отыр. Бүгінгі түні таулы аймақтарда қар аралас жаңбыр әлі де сақталады, және де тұман байқалатын болады. Түнгі температура 12 градус аязға дейін төмендейді облысымыздың кейбір аймақтарында. Оңтүстік Каспий циклонының әсерінен Қызылорда облысының солтүстік аудандарында да қар аралас жаңбыр жаууы мүмкін. Ауа райының күрт құбылуы сәуірдің 18 мен 20 аралығында күтілуде. Осы күндері Қазалы, Арал аудандарында ауа температурасы минус 2 градусқа дейін төмендеуі болжанып отыр. Жалпы облыс аумағында бүгіннің өзінде қатты жел соғып тұр. Синоптиктер шаңды дауылдың күші алдағы күндері арта түсуі ықтимал дейді. Тіпті найзағай ойнап бұршақ жаууы мүмкін. Солтүстік бағыттан соққан жел 15-20, 20-28 метр секундқа дейін күшеюі күтіледі. Облыс бойынша найзағай ұшқыбал күтілуі мүмкін. Ауа райының осы айтылған барлық қауіпті құбылыстар арнайы дабыл ескерту арқылы беріліп хабарландырылып отыр. Тайваньда 6-7 магнитудалы жойқын жер сілкінісі тіркелді. Қытай сейсмологиялық орталығының хабарлауынша жер дүмпуінің ошағы аралдың батыс жағалауында Хуалянь өңірінде 24 шақырым тереңдікте тіркелген. Табиғи апат салдарынан Тайбэй қаласындағы метрополитен жұмысын уақытша тоқтатты. Мектептерден оқушылар эвакуацияланды. Сондай-ақ жер сілкінісінің қатты болғаны соншалық, нөмір 1 және нөмір 2 атом электр станцияларында жер тербелісін жазуға арналған сейсмографтар іске қосылған. Бүгінде құрылғыдағы деректерді тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Құрбандар мен зардап шеккендер жайлы әзірге ешқандай ақпар жоқ. Венесуэлаға Қызыл Крест халықаралық комитеті ұсынған әлеуметтік көмектің алғашқы легі кіргізілді. Жүк көліктеріне тиелген азық түлік пен дәрі-дәрмектер Каракастың өте мұқтаж өңірлеріне жеткізілді. Сондай-ақ мемлекет бойынша медициналық мекемелерге электр генераторлары мен 24 тонна медикамент жіберілмек. Айта кетейік, Венесуэлада президент Николас Мадуро мен оппозиция басшысы Хуан Гуайдоның билікке таласуынан саяси тұрақсыздық пен әлеуметтік дағдарыс жайлады. Көмекті ұсынған Қызыл Крест ұйымы бұл жағдайда бейтараптық саясатты ұстанатындығын айтады. Сол себепті Мадуро әкімшілігі елге көмекті кіргізуге рұқсат берді. Грекия Германиядан 2-ші дүниежүзілік соғыс кезінде елге келтірілген шығын үшін өтемақы талап етпекші. Себебі грек парламенті Алексис Ципрас үкіметінің бастамасын қолдаған қарар қабылдады. Енді премьер-министр осы талаптарды негізге алып, Берлинге ресми хат жолдама қалып, парламент Германияның елге келтірген шығын көлемін 270 миллиард евро деп есептеді. Себебі 41-44 жылдар аралығында 300 мың грек қаза тауып, фашистік Германияға 476 миллион рейхсмарка төленген. Бірақ ресми Берлин 90-шы жылға 2+4 келісіміне сүйеніп, репарация мәселесі толығымен шешілгенін айтады. Ол бойынша Германия Грекияға 115 миллион марка төлеген. Корейліктер Қазақстанға өздерінің ақылды ауыл инновациялық моделін енгізуді ұсынып отыр. Бұл туралы Қазақстан Корея елдерінің даму келешегі атты семинарда белгілі болды. Онда қос елдің экономистері өзара тәжірибе алмасып, әріптестік қатынасты дамыту жайын талқылады. Қазақстандық сарапшылар Корея Республикасының жаһандық экономикалық тәуекелдерінен үлгі алу жолын қарастырды. Әсіресе цифрлық технологияның көшбасында тұрған елден біздің үйренеріміз көп, дейді қазақстандық сарапшылар. Кездесу барысында денсаулық сақтау саласына енгізілетін тың технологиялар жайы сөз болды. Жалпы соңғы 5 жылда Қазақстан мен Корея арасында сауда-экономикалық ынтымақтастық нығая түскен. Біз Қазақстанмен экономика саласында ынтымақтастықты одан әрі дамытуды көздейміз. Өткен жылы қос ел арасындағы тауар айналымы 2 миллиард доллардан асып түскен болатын. Сондай-ақ біз ауыл шаруашылығы саласы жағынан ынтымақтастықты дамытуды көздейміз. Себебі қазақ елі осы салада зор мүмкіндіктерге ие. Бұл мәселелер жақын арада нақты шешімін табады деген үміттеміз. Цифрлы экономика индустрия 4.0-ға байланысты көптеген жобалар қызықтырып отыр бізді. Енді біздің қазіргі мақсат бұл диалогта біздің қызметкерлердің тәжірибесін сол оңтүстік Кореяда жандандыру бойынша стажировкаға
сондай бағытқа байланыстырғымыз келіп отыр біріншіден. Екіншіден, бірлескен ғылыми зерттеу жобаларын бірге ұйымдастырсақ, ол бізге де, ол елге де жалпы үлкен пайдасы тиеді деген ойдамыз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың президент сайлауын мерзімінен бұрын өткізу туралы халыққа үндеуін ардагерлер кеңесінің мүшелері бір ауыздан дұрыс шешім деп бағалады. Себебі қазір әлемнің түкпір-түкпірінде дүрдараздық орын алып сын қатерлер туындап отыр. Сондықтан елді биік белестерге бастайтын, елбасы айтқан озық отыздыққа жетелейтін басшы болу тиіс дейді зиялы қауым өкілдері. Президенттің үндеуі менің ойымша дер кезінде шешілген деп айтуға болады. Себебі бұл біздің елімізге ертеңіне серпін беретін, алдағы уақытта барлық бағыт-бағдарды айқындап алатын үлкен қадам деуге болады. Бүгінгі жағдайда жалпы халық бірлігімізді, тірлігімізді, біздің рухымыздың биік халық екенін жалпы әлемге паш ете білуіміз керек. Кезектен тыс президент сайлауы елбасы мұрындық болған стратегиялық тапсырмаларды орындауға оң септігін тигізеді. Халық таңдаған мемлекет басшысы еліміздің сарабдал саясатының кепілі ретінде тынымсыз еңбек ететініне сенім мол. Сонымен қатар әлеуметтік экономикалық реформаларда табысты жүзеге асырады. Бұл павлодарлық кәсіподақ ұйымдары мен Нұр Отан партиясы өкілдерінің пікірі. Сарапшылардың айтуынша, Қазақстан президентінің кезектен тыс сайлау өткізу шешімі әлемдегі тұрақсыз саяси жағдайда қабылданған дұрыс шешім. Бүгіннен кейін біз білеміз, біздің халқымыз ол бірлікті жақсы көретін халық. Себебі бірлік бар жерде тірлік бар дейміз. Мен халқыма сенемін дейді. Біздің елбасымыз да соны айтып кеткен. Мен халқыма сенемін. Халқым өзі таңдайды, өзі біледі деген. Міне енді біздің таңдайтын кезіміз жетті. Әрбір халықтың жүрегінде жүрген өзінің президентіне деген сүйіспеншілігін, өзінің президентіне деген сенімділігін енді осы сайлауда көрсетеді деп сенеміз. Өте орында шешім деп ойлаймын. Өйткені ең бастысы біздің президентке, жалпы бізге, ол халықтың тыныштығы. Халықтың тыныштығы, тұрақтылығы, бүгінгі таңда осы кезектен тыс сайлау осы бізге халықтың тыныштығын және де әлеуметтік жағдайын жақсартады деп ойлаймын. Сонымен қатар осы үндеу әрбір жасқа, әрбір халыққа өте маңызды деп шешім болады деп ойлаймын. Бүгінгі таңда осы сайлау барысында жалпы жас отандықтар жұмыс жасауға, қызмет атқаруға халыққа дайын. Елімізде кезектен тыс президент сайлауын өткізу туралы шешімі болашақ үшін жауапты және маңызды қадам. Бұл елдегі саяси өзгерістер халықтың еркін дауыс беруімен демократиялық принципте шешілетінін көрсетеді. Қазіргі саяси жағдайда ел тізгінін сеніп тапсыру үшін сайлау науқанын өткізу қоғамға қажет. Жамбылдық жастар мен депутаттар сын сағатта барлығы бір кісідей атсалысатындықтарын жеткізді. Жалпы халықаралық жағдайда қазір мемлекетімізде тұрақтық болу керек. Мемлекетіміздің, елбасымыздың бастап берген саясаты өзгермейді, саясат жалғасып жатыр. Өзіміздің жерлестерімізді, азаматтарымызды осы президенттің сайлауына белсенді қатысуға шақырамын. Бәріміз бір ауыздан дауыс бергенге дұрыс деп ойлаймын. Елімізде құрылған бағдарламалардың, көптеген стратегиялардың дұрыс және уақытылы жүзеге асу үшін, егеменді мемлекетіміз өзінің тұрақтылығын сақтап қалу үшін, Орталық Азиядағы осы қарқынды дамып жатқан мемлекеттердің қатарында қала беру үшін өте қажетті уақытылы шешім деп санаймын. Әрине, Қазақстан даму үстіндегі мемлекет. Бізге әлі де талай сырт мемлекеттермен байланысқа шығу керек. Бұл жерде Қазақстанның келесі толқынға өтуі, жаңа президенттің болуы, жаңа саяси жүйенің болуы бұл елім үшін маңызды шешім. Өзге де жаңалықтарға, биыл Жамбыл облысында күн райының ерте жылынуына байланысты үйірлі шегірткелерге қарсы жұмыс 20 сәуірден басталады. Зиянкестердің қанаты қатайып, егін мен жайылым жерді жалмап кетпес үшін қазынадан 230 миллион теңге бөлінді. Оған қажетті дәрі-дәрмек сатып алынып, техникада дайындалды. Өңірде 204 мың гектарға жуық жер залалсыздандырылып, химиялық өңдеуден өтеді деп жоспарланып отыр.
Жамбыл облысы бойынша үйірлі шегіртке зиянкестермен күресуге республикалық бюджеттен шамамен 230 миллион тенге қаражат бөлініп жатыр. Жалпы алғанда Жамбыл облысында 39 бірлік өңдеу техникалары жұмылдыруға жоспарланды. Оның ішінде 5 ұшақта бар. Алматыда әлеуметтік жобалар конкурсы мәресіне жетті. 15-ші рет ұйымдастырылып отырған дәстүрлі шарада қоғамдық маңызы бар әлеуметтік жобалар тұңғыш президент елбасы қорының грантына ие болды. Биыл жастар жылы болғандықтан әлеуметтік жобалар қазақстандық жастарды дамытуға бағытталған. Сарапқа түскен 161 жобадан 50 іріктелді. Оның ішінде 17-сі жеңімпаз деп танылды. Нәтижесінде енді елімізде қазақ тілін үйретуге арналған мәміле пікірталас клубы сыбайлас жемқорлықтың алдын алатын халықтық бақылау қоғамдық қабылдау ашылады. Сондай-ақ ел астанасынан жастар арасында халқымыздың дәстүрі мен мәдениетін насихаттайтын өнерім рухани қазынам атты керуен жолға шығады. Ал мүмкіндігі шектеулі балалардың көру, есдәм сезу, есту қабілетін кешенді дамытатын кішкентай жобасы арқылы ата-аналар балаларын үйде жаттықтыра алады. Осы жиынтықтармен үздіксіз айналысқаның арқасында олардың ата-аналарының, мамандардың жаңағы алғыстарына ие болып отырмыз. Алда осы нарыққа сенсорлық жобаларымызды ұсынғымыз келіп отыр. Сенсорлық набордың ішінде бізде аромалото деген болады. Мысалы, ішінде бір иіс болады. Апельсиннің иісі, жаңа пісірілген нанның иісі, жаңбырдың иісі деген сияқты, соны бала таңдап, суретте соны анықтап алу керек. Бұл да бір сенсорлық набордың ішіндегі иіс сезу қабілетін дамытуға арналған құралдар. Елімізде әуе билеттерінің арзандауы туризм саласының дамуына ықпал етеді. Бұл туралы Қазақстанның туристік қауымдастығының директоры Рашида Шайкенова Алматыда ашылған туризм және саяхат 2019 халықаралық көрмесінде хабарлады. Маманның айтуынша, туристік фирмалар отандық лау-костерді құру мәселесін көптен бері айтып келеді. Қазақстанда көз тартар көрікті жерлер көп. Ендігі міндет қызмет сапасы мен инфрақұрылымды жақсартып, жарнаманы күшейту керек, дейді сарапшылар. Осымен 19-ші рет өтіп жатқан көрмеге әлемнің 27 елінен 350-ге жуық қазақстандық және шетелдік туристік компания қатысып отыр. Ауқымды шара барысында 1000-нан астам келісім шартқа қол қойылады деген жоспар бар. Туризм секторы үшін ұшақ билетінің арзандауы өте маңызды. Өйткені біздің жеріміз кең. Қазақстанға көп жағдайда экотуристер 5-7 күнге келеді. Осы уақыт аралығында олар аймақтарды аралап үлгере алмайды. Енді Шымкентке, Тараз бен Өскеменге 30-40 минутта жетуге болады. Демек, географиясы ұлғаяды. Бұған қоса облыстарда туризмнен табыс таба бастайды. Осыдан 5 ғасыр бұрын ескі латын тілінде жазып көне кітап Еуразиялық кітап көрмесіне қойылады. Жәрменке елордада сәуірдің 24 мен 27 күндері көрме орталығында өтеді. Оған Түркия, Қытай, Иран, Польша, Ресей сияқты 13 мемлекеттен 90 компания қатысады. Жастар жылы аясында жас авторлардың қатысуымен ақындар марафоны, әдебиет клубының отырысы, шеберлік сыныптары, танымал ақын жазушылармен автограф сессия ұйымдастырылады. Сонымен қатар бірнеше жаңа шығарманың таныстырылымы өтеді. Айта кетейік, еліміздің ұлттық академиялық кітапханасында 13 мыңнан астам сирек кездесетін аса құнды қолжазба бар. Елімізде осы қазақ елінде, Қазақстанда ғана өтетін деп, бұл жалпы әлемнің озық елдерінде бар үрдіс, бар шаралар өтіп келе жатырған. Енді осыған байланысты біз осы кітап көрме жәрмеңкесін өткізу арқылы қазіргі мынау алмағайып заман деп айтамыз, жаһандану заманында көзқарақты оқырмандарға одан сайын жаңа кітап әлеммен жақындастыра түсу және өскелең ұрпақты, қазіргі жас буынды кітаптың жаңа қыры мен сырларына, яғни кітап әлеміне тереңірек тарту. Әзірге айтарымыз осы. Дені қойып тыңдағандарыңызға рахмет.